Сәлем, сәлем, достар, қалдарын қалай? Я, өздерің көріп тұрғандай, менің көңіл күйім өте керемет. Неге десеңіздер, үйткені бізде жаңа маусым. Тікелей эфирде жаңа бағдарлама Ақсандық, Көксандық. Оның жүргізушісі мен Абылаймын. Ол қандай бағдарлама деп отырған болсаңдар, ол өте қызықты. Өте қызықты. 20 минут бойы мен сендерге түрлі-түрлі тапсырмалар беремін, ал сендер сол тапсырмаға жаңылмай жауап берулерің қажет. Егер де кім жоғарғы ұпай жинайды, сол біздің бағдарламаның арнайы сыйлығына ие болады. Яғни Балапан телеарнасының арнайы сыйлығына ие болады. Мен сендерге байланыс нөмерін айтайын. 95-25-88-95-55-99. Астана қаласының коды 71-72. Ойының шарты түсінікті болса, онда ойынымызды бастайық. Сонымен бізге хабарласқан досымыз бар екен, сонымен қоңырауын қабылдайық. Сәлем, достым! Алло, біз сені тыңдап тұрмыз. Сәлем! Бізде байланыста кім екен? Бұл досымызбен таныс болайық. Біздің нөмерлеріміз жаңа болғандықтан, бағдарламамыз жаңа болғандықтан, бізге хабарласып жатқан достарымыз нөмерімізді шатасып жатқан сияқты. Сондықтан, мен тағы да естеріңе сала кетейін. 95-55-88-95-55-99. Астана қаласының коды 71-72. Тезірек хабарласыңдар. Міне, бізге де қоңырау түсті. Сәлем, достым! Сәлем! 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 О, қалай жағдай, сен қалың қалай? Жақсы! Сенің атың кім? Аяжан. Аяжан, керемет. Менің атым Абылай, танысқаныма өте қуаныштымын. Жасың нешеде? Жетіде. Жетіде қай қалада хабарласып тұрсың? Ақтөбеден хабарласып тұрмын. Ақтөбеден? Сен осы Астанада болдың ба? Болдым, Экспо-ға бардым. Экспо-ға бардың? А, Экспо-да саған ұнады ма? Yeah. Ал несімен саған ұнады? Қандай қызықтарымен саған ұнады? Балалар қалашығы. Балалар қалашығы сен онда өте көп ұнады. Yeah, сен балалар қалашығында көп деген достар тапқан шығарсың, иә? Иә. Yeah. Ал олай болса, сен осы биыл бірінші сыныпқа барасың ба? Иә. Yeah. А, мұғалімінің аты кім? Рагира Танайдарова. Иә, сен осы бағдарламаны пайдаланып, өзің достарыңа, ұстазыңа сәлем жолдап қойсаң болады. Сәлем. Ұстазыңның есімін айтып қой. Назира қызы, сәлем сізге. Сәбира мұғалімге, Сәбира мұғалімге сәлем. Олай болса, уақытымызды созбай, ойынымыздың бастайық. Ойынымыздың шарты түсінікті ме? Иә. Олай болса, қай сандықты таңдайсың? Ақсандық. Олай болса, мен ақсандықты аламын. Ақсандықты алам. Оның ішінен тапсырманы сен осы бірінші сыныпқа барсаң, онда мақал мәтелдерді білуің керек, иә? Иә. Сен осы мақал мәтелдерді, жұмбақтарды ата-әжеңнен естіген шығарсың, иә? Иә. Олай болса, жақсы. Ең бірінші мақал мәтелге дайын бол. Дайынсың ба? Мен мақал мәтелдің басын айтамын, сен соңын жалғастыруың қажет. Келістік пе? Иә. Олай болса, ең бірінші мақалымызға дайын бол. Отансыз адам. Ормансыз бұлбұл. Керемет, жарайсың. Ормансыз адам, ормансыз бұлбұл, жарайсың. Сен дұрыс жауап бердің. Олай болса, екінші мақалымызға дайын бол. Ақыл тозбайтын тон, білім. Аспайтын кен. Қалай? Аспайтын кен. Жоқ, таусылмайтын. Білім. Таусылмайтын. Кен. Жарайсын, ақыл тозбайтын тон, білім таусылмайтын кен. Сен әзірге қоржыныңда 2 ұпай. Келесі мақалды тыңдай ғой. Отан елдің анасы, ер, ел, қалай? Елдің анасы. О, ел, ердің анасы, дұрыс таптың. Отан елдің анасы, ел, ердің анасы. Жарайсың, сен келесі,
Сен келесі кезеңге өттің. Сен енді екінші кезеңде жұмбақтарға дайынсың ба? Иә. Сен жұмбақты жасырғанды жақсы көресің бе, әлде шешкенді жақсы көресің бе? Шешкенді. О, жарайды. Бұл жолы онда сенің жолың болды. Мен саған жұмбақты жасырайын, сен жауабын тауып көр. Олай болса дайынсың ба бірінші жұмбаққа? Иә. Олай болса бірінші жұмбақты тыңдай ғой. Үстім жолақ, ісім орақ, күшім молақ, барып тұрған қайсармын, өзің айтшы, қайсаңмын. Әне, бұл қандай әң деп ойлайсың? Жұмбақты қайталап өтейін. Үстім жолақ, үстім орақ, күшім молақ, барып тұрған қайсармын, өзің айтшы, қайсаңмын. Тоғыз. Қалай? Тоғыз. Донас. Бұл... Зебра. Қалай? Зебра. Жоқ, жоқ, жоқ. Сен қателестің, тағы да ойланып көр. Оның үсті жолақ. Қайталап мен саған... Мен қара, Аяжан, мені тыңда, мен саған соңғы рет оқимын. Сен маған дұрыс жауабын айтып берем ба? Иә. Үстім жолақ, түсім орақ, күшім молақ, барып тұрған қайсармын, өзің айтшы, қайсаңмын. Өте мұқты. Ол? Үш. Қайсы аңмын? Ол аңның бір түрі. Сонымен жауабының? Аю. Мен жоқ, аю емес. Мен беске дейін санаймын. Дұрыс жауабыңды айтып көр. Бір. Екі. Үш. Сегіз. Төрт. Қалай? Жолбарыс. Жарайсың, жолбарыс. Сенің дұрыс жауап болды. Онда екінші жұмбағымызға дайын бол. Дайынсың ба? Бұл, yeah. Бұл жолы мұқият тыңдай ғой, жарай ма? Иә. Yeah. Онда тыңда. Темір аяқты, ағаш таяқты. Қайталап өтейін қара. Темір аяқты, ағаш таяқты. Бұл не екен? Бұнымен біз сұзу сұзамыз. Жоқ. Бұнымен біз сұзу сұзамыз. Ол бір зат қалай? Теркул. Теркул және каранда. Сен дұрыс таптың. Олай болса, сен дұрыс таптың. Олай болса, ең соңғы жұмбағымды оқиын. Тыңдайсың ба? Иә. Алдымен де, артымен де жүреді. Еңбекшілін елдің бәрі біледі. Ол? Құмысқа. Қалай? Жарайсың, олай болса құмысқа десең, дұрыс жауап болды. Ең соңғы біздің кезеңіміз. Жаңылпаш, мен саған айтамын, сен атымнан қайталауың қажет. Келістік пе? Иә. Yeah. Олай болса, мен саған екі рет қайталаймын, сен артымнан қайталауың қажет. Дайсың ба? Олай болса, ең бірінші жаңылпашымызды тыңдай ғой. Ала, ала, алашалар, тамаша олар, оған кім таласалар. Мен тыңдай ғой, мен тағы да асықпай бір рет оқып көрейін қара. Ала, ала, алашалар, тамаша олар, оған кім таласалар. Ал енді сен бұлай қайталап беруің қажет. Ала, ала, алашалар, тамаша олар, оған кімдер таласалар. Енді сен жауап бере ғой. Ала, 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 алашалар, тамаша олар, сосын ең соңғысы. Оған кім таласалар. Жарайсың, сен бұл жауабыңды қабылдайық. Келесі жаңылпашымызды тыңдай ғой. Инелік илеуді иленбейді, итбалық итмұрынды иіскемейді. Ол тағы бір рет қайталап өтем қара, асықпаймын, мұқият тыңдай ғой. Инелік илеуді иленбейді, итбалық итмұрынды иіскемейді. Енді сен бұлай қайталап көр. Инелік илеуді иленбейді, итбалық итмұрынды иіскемейді. Ал сенің жауабың, сен тыңда. Жақсы. Итбалық, итмұрынды. Итмұрынды. Ис. Елемейді.
Ал жарайсың, енді осыны тезірек айтып көрші. Үйленбейді. Жарайсың. Ит балық. Ерте үйленбейді. Ит мұрынды искемейді, иә? Жақсы, сенің бұл жауабыңды қабылдайықшы. Ең соңғы кезеңде ең соңғы жаңылпасымызды қайталап көр. Бірақ бұл жолы мұқиятыңдай ғой. Мен саған бұл жолы жеңілдік бере алмаймын, жарай ма? Иә. Олай болса, үш кіші ішек піштім, бес кіші ішек піштім, неше кіші ішек піштім. Қара, екінші рет саған қайталап көрейін. Үш кіші ішек піштім, бес кіші ішек піштім, неше кіші ішек піштім. Енді сен қайталап көр. Үш кіші ішек піштім. Жарайсың. Бес кіші ішек піштім. Жарайсың. Неше кіші? Неше кіші піштім. Қал, енді осыны тезірек қайталап айтып көр, Айжан. Үш кіші ішек піштім. Бес кіші ішек піштім. Неше кіші піштім. Жарайсың, жақсы. Бұл жолы да сенің жауабыңды қабылдадық. Сенің қоржында әзірге 9 ұпай. Сен, бірақ сен біздің арнадан ауыспай, біздің бағдарламаның соңына дейін қара. Мүмкін, бәлкім жеңімпаз сен боларсың. Жақсы, олар сау бола ғой. Міне, алғашқы ойыншымызбен де ойынымызды ойнап болдық. Өте қызық өтіп жатқан сияқты, иә? Сендерге ұнап жатыр деген ойдамыз, достар. Сондықтан бізге хабарласыңдар. Біздің байланыс нөміріміз 95-55-88, 95-55-99, Астана қаласының коды 71-72. Айтпақшы, достар, жаңа маусымда Балапан арнасынан көптеген қызықты мультихикаялар мен бағдарламалар тамашалай аласыңдар. Сонымен қатар, халықтан лағатты балаларға арналған телехикая өте қызық. Өткізіп алмаңдар, жарай ма? Ал енді бізге келесі қатысушымыз қоңырау шалды. Қоңырауын қабылдайық. Сәлем, достым! Сәлем, қалың қалай? Есімің кім? Біз сені тыңдап тұрмыз. Сен ақсанды курсандық бағдарламасындасың. Сәлем! Сәлем, менің есімім Нұрислам. Нұрислам, жарайсың, менің есімім Абылай. Сенің жасың нешеде? Алтыда. Алтыда. Сен биыл дайындық мектебіне бардың ба? Иә. А, жарайсың. Ұстазыңның есімі кім екен? Сен? Гүлмер апай. Қалай? Гүлмер апай. Гүлмер апайға сәлем. Ал жақсы, ойынымызды бастайық. Ойынымыздың шарты түсінікті ғой саған? Иә. Алғашқы қоңырауға қандай тақпақ айттың? Нұрислам, сен бізді естіп тұрсың ба? Алғашқы қоңырауға қандай тақпақ айттың? Кел балалар оқылып. Кел балалар оқылып? Ай, жарайсың, жақсы. Оны бізге айтып бере қойшы. Кел балалар оқылып. Кел балалар. Бізге ықласпен оқылып. Оқсаңыз. Балалар. Оқсаңыз. Балалар. Балалар. Шамнан. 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 Жарайсың, бұл Ыбырай Алтынсариннің балаларға арналған өлеңі, иә? Жарайсың, олай болса, Нұрислам, өте тамаша айтып бердің. Қай сандықты таңдаймыз? Көк сандық. Көк сандық. Көк сандықты ашамайық. Ішінен тапсырманы аламыз. Қандай тапсырма болды екен бұл? Сен мақал мәтелді білесің бе? Иә. Қайдан үйрендің? Дайындық сыныбынан ба, әлде ата жемізден ба? Айта ғой. Қалай? Атанам. Атаң үйретті ме, қандай тамаша. Олай болса, мақалымызды, ең бірінші мақалымызды тыңдай ғой. Жарай ма? Мен бастаймын, ал сен соңын жалғастыруыңға жет. Олай болса тыңдай қой. Отансыз адам... Отансыз адам, ормансыз... Болғыл. Жарайсың, керемет.
Онда екінші мақалымызды тыңдай қой. Екінші мақалымызды дайынсың ба? Нұрислам. Я дайынмын. Олай болса тыңдай қой екінші мақалымызды. Ақыл тозбайтын тон, білім. Таусылмайтын кең, дұрыс таптың керемет. Келесі мақалымызды тыңдай қой. Отан елдің анасы. Елдің анасы. Керемет, жарайсың. Сен әзірге қоржыныңда үш ұпайға ие болдың. Ал келесі кезеңіміз жұмбақ. Мен саған жұмбақ жасырам, сен дұрыс жауабын шешуің керек. Нұрислам, сен осы жұмбақтарды көп білетін шығарсың, иә? Жарайсың. Олай болса, жұмбақ жасырайын, иә? Сен мұқият тыңдап, дұрыс жауабын бере қой. Олай болса, тыңдай қой. Туа сала мұрт өсірген мырза. Пеш түбінде жатқаның риза. Мысық. Қалай? Мысық. Жарайсың. Туа сала мұрт өсірген мырза. Пеш түбінде жатқанына риза мырза. Ол мысық. Жарайсың. Олай болса, екінші жұмбағымызға дайын бол. Мен бастайын. Алыстағы қоянды алдына әкеп қояды. Ол сырғы. Қалай? Сырғы. Дұрыс таптың, жарайсың. Сен қоржыныңда әзірге 5 ұпай. Олай болса, ең соңғы жұмбағымызға дайын бол. Менен өзі аумайды, менен көзін алмайды. Ол не екен? Айна. Айна, сен барлық жұмбаққа дұрыс таптың ғой. Шынымен де көп жұмбақ біледі екенсің, иә? Жарай. Ал сен енді ең соңғы үшінші кезеңімізге дайынсың ба? Иә. Олай болса, жаңылпашты мұқият тыңдап, менің артынан қайталап бер. Жарай ма? Иә. Омар ора алар, омар ора алмаса, орал орала алар. Дайынсың ба? Қара. Нұрислам, мен саған тағы да қайталаймын. Омар оралар. Омар орала алмаса, орал оралар. Енді қайталап көр, Нұрислам. Омар оралар. Өте жақсы. Орал оралар. Жарайсың. Омар оралмаса, орал. Орал оралар. Жақсы, сен жаңылпашты айта алмай қалдың. Өкінішке орай, біз сенімен қоштасуға мәжбүрміз. Бірақ сен келесі бағдарлаға міндетті түрде хабарлас, сен өте көп жұмбақты біледі екенсің. Біздің жеңімпаз болуың мүмкін. Ал сау бола ғой, Нұрислам. Жақсы. Ал. Иә, балалар, бізге осымен берілген уақыт соңына таяды. Бағдарламамыз өте қызықты болған сияқты. Ақ сандық, көк сандықтан мен сіздерге түрлі-түрлі тапсырмалар бердім. Сіздер оған кереметте жауап беріңдер. Келесі бағдарламада тағы да бізге хабарласып, дұрыс жауап беруге тырысыңдар. Сонда сендер Балапан телеарнасының арнайы сыйлығына ие боласыңдар. Бүгінгі жеңімпазымыз Аяжан атты досымыз. Біз сені жеңісіңмен құттықтаймыз. Келіп сыйлығыңды Астана қаласы, Қонаев көшесі 4, Қазмедиа орталығы Балапан арнасынан келіп алып кетсең болады. Келесі кездескенше сау болыңдар. Сау болыңдар, достар!